Бірлігі бекемелдің берекесі де еселі. Бұны жасайтын азаматтық қоғам. Осы тұрғыда ел мүддесіне қызмет қылып жүрген өкіметтік емес ұйымдар өкілдерінің еңбегі ерен. Қасым Жомарт Тоқаев 11-ші азаматтық форум қатысушыларына үндеу жолдады. Президент Қазақстанда жаңа этика қалыптасып жатқанын айтты. Оның өзегі әділдік пен гуманизм, өзара сенім мен жауапкершілік, заң мен тәртіп және еңбекқорлық пен білімпаздық болуы тиіс. Қоғам белсенділері осы жолда аянбай ынтымақ пен нағыз отаншылдықтың озық үлгісін танытып отыр, деді мемлекет басшысы. Көзсіз ерлік көрсеткен сөзсіз алғысқа бөленеді. Президент азаматтық қорған саласының қызметкерлерін құтқарушы күнімен құттықтады. Ал қорған болу қашанда абыройлы іс. Қасым Жомарт Тоқаев Твиттер парақшасында судан да, оттан да тайсалмайтын оғландарға алғыс білдірді. Азаматтық қорған саласының қызметкерлерін құтқарушы күнімен құттықтаймын. Сіздердің жұмыстарыңыз қауіп-қатерге толы, әрі зор жауапкершілікті талап етеді. Мемлекет пен қоғам сіздердің антқа адалдықтарыңызды, қажырлы еңбектеріңізді жоғары бағалайды. Баршаңызға бақ береке тілеймін, деп жазды мемлекет басшысы. Ер есімі ел есінде. Астанада бір жыл бұрын ерлікпен қаза тапқан батыр ұлға арналған ескерткіш ашылды. Дүйім жұрт өрт сөндіруші Асқар Азабекулиннің рухына тағзым етті. Отбасымен туыстары төтенше жағдайлар саласы қызметкерлерінің бір қалмай ержүрек батырды бір минут үнсіздікпен еске алды. Жасындай жарқыраған жас құмыр. Асқар Забекулин небәрі 28 жасында отқа түсіп опат болды. Бірақ өзі кетсе де есімі мен ерлігі мәңгі өшпейді. Ол көп қабатты үйде жалынмен арпалысып, үш адамның жанын аман алып қалды. Тау алыстаған сайын биіктей түседі. Сол сияқты тау тұлғаның тұрпаты да халық алдында қасқайып тұруы заңдылық. Тұғырын өзі Асқар тау ретінде көрсетілген. Сол характері бәрі табылған сияқты деп ойлаймыз. Осы композиция тек қана Асқар Забекулин емес, осы қызметтегі істеген әрбір батырларымыздың символы болып келеді. Ескерткіш қола мен граниттен құйылған, биіктігі 3,5 метр. Батырдың бюсті өзі қызмет еткен нөмірі 6-шы мамандандырылған өрт сөндіру бөлімінің ауласында орнатылған. Мекемеде Асқардың атымен аталады. Оның әрдайым мақсаты айқын, мұраты асыл еді, деп еске алады ағасы. Институтқа түсуді армандады мектеп кезінде. КТИ-ға ол арман орындалып КТИ-ға түсті. Өз школ мектепте де өзі сол КТИ, не, ЮИ, туризм, бүкіл жарыстарға қатысып, флагоносец болатын, бірінші сұратын сапта, облыстан да, аудан бойынша да бірінші орындарға жүлделі болатын. Асқар үш ағайынды, ағасымен інісі және қарындасы бар. Ал өз отбасында өрімде екі қызы мен аяулы жары қалды. Жанел Нұрболат қызы, Алмат Мендібаев, Жібек жолы. Семейде 100 жыл бұрын салынған өрт бақылау мұнарасы әлі бар. Ғасырлық тарихи көне нысанның сәулеті осы күнге дейін қаз қалпында сақталған. Алғашында ағаштан бой көтерген мұнараның қабырғасы уақыт өте кірпіштен өрілген. Әріптесім Динара Ерболғызы жалғастырады. Көне нысанның биіктігі 30 метр, мұнараға 100 баспалдақты басып шығасыз. Өткен ғасырдың 50-ші жылына дейін қолданыста болған. Кезекшілікке түскен 3 адам жаз айларында 2 сағат, ал қыс мезгілінде 1 сағат сайын ауысып жұмыс істеген. Қарауылдардың әрқайсысы қас қақпай қызмет қылуға міндетті болған. Өрт сөндіру техникасы, яғни машиналар, автоцистерналар тек қана 20-ші ғасырдың ортасына таман қолданыла бастады. Ал одан кейін оның алдындағы кездерде өрт сөндірушілер атарбаға су тиелген бөшкелерді тиеп өрт ошақтарына сонымен шығып, сондай құралдармен сөндірген болатын. Мұнараның алғашқы сәулеті қаз қалпында сақталған. Оған жапсарлас салынған ғимарат әлі күнге дейін қолданыста. Деректерге сүйенсек, осыдан 150 жыл бұрын семейде алапат өрт болып, ондаған үй жанып кеткен. Апаттан кейін қала билігі осы өрт бақылау мұнарасын салған. Алғашында ағаштан құрылған нысанның қабырғасы 1923 жылы кірпіштен қаланыпты. Мұнара басына шықсаңыз, қала алақандағыдай көрінеді. Бұл жерден өрт болған аумақты бірден көріп, тіпті түтіннің түсіне қарап, оның деңгейін анықтауға болған екен. Ал енді төмендегі қызметкерлерге өрт туралы белгіні арнайы осындай қол құрылғылары арқылы берген. Мысалы, түнде өрт болған кезде фонар жағады екен.
ал енді күндіз қаланың солтүстік жағынан өрт шығатын болса, онда осылай қызыл жалауды, ал енді оңтүстік жағынан шығатын болса, онда көк жалауды бұлғап көрсетіп белгі берген. Биылғы жылы өрт бақылау мұнарасының салынғанына, құрылғанына тура 100 жыл толып отыр. 1923 жылғы тарих және сәулет ескерткіші деп аталады. Бұл сырты таспен қаланады. 27 жылы бұл құрылыс аяқталып, іске қосылған. Жалпы бұл ғимарат 19 ғасырдың екінші жартысында салынған, ағаштан салынған. Бұл нысан сондай-ақ аязды күндері оқушылардың сабаққа бару-бармауы туралы белгі беріп тұрған деген деректе бар. Уақыт өте келе мұнара басындағы бақылаушы қызметшілердің жұмысы тоқтаған. Себебі телеграф қызметі дамыды. Қазір тіптен заманауи технология қолданылады. Динара Ерболқызы, Жібек жолы, Семей. Соңғы 9 айда елімізде 9,5 мың төтенше жағдай болыпты. Оның 85% техногендік, 14% табиғи апат. Оның көбі өрт. 60%-ға жуығы тұрғын үйлерде болған. От қорынған көліктер де аз емес. Дерекке сүйенсек, 700-дей дала және орман өрті тұтанған. Айтып келмейтін осындай апаттардан 1000-нан астам қазақстандық зардап шегіп, 540 отандасымыз опат болған. Осындай өрт оқиғаларынан жыл басынан бері 170 миллион теңге залал келіпті. Әсіресе Абай облысында төтенше жағдай 50%-ға артқан. Алматы, Жамбыл, Батыс Қазақстан мен Қостанай облыстарында да төтенше жағдайлар көп тіркелген. Жыл басынан бері 112 желісіне 5 миллиондай қоңырау түсіпті. Яғни осыншама адам құтқарушылардан көмек сұрап хабарласқан. Алапат өрт, дүлей дауыл, су тасқыны, қар мен сел, қандай да бір табиғи техногенді апат болмасын, халыққа көмекке ұмтылатын құзырлы орган басшысы біздің студиямызға қонаққа келді. Еліміздің төтенше жағдайлар министрі Сырым Шәріпхановпен сұхбатымызды назарларыңызға ұсынамыз. Сырым Дүйсенғазыұлы, мерекелеріңіз құтты болсын, студиямызға қош келдіңіз. Қайырлы кеш, Айгүл. Қайырлы кеш, құрметті көрермендер. Сырым Дүйсенғазыұлы, біздің құтқарушылар Түркияда ерекше көзге түсті. Арқсы Ақшы, Бергісі Ресей, қаншама елдің жедел жасағы жұмылдырылған соң бір сын сағаттарда қазақ жасағының көп функционалды екенін көріп қалдық, бәріміз куәгер болдық, иә. Олар тауып үйілген қирандыны індете қаза алды, үйінде астына қалып қойғандарды тез ашып таба алды. Жалпы осындай жұмыстар, алғашқы медициналық көмек көрсету амал тәсілдеріне жұрттың таңдай қаққанына бәріміз куәміз. Жалпы біздің құтқарушылардың шетелдік әріптестерінен тағы қандай ерекшеліктерін өзіңіз атап өтер едіңіз? Біздің енді құтқарушылардың ерекшелігі ол универсальность. Универсальность дейміз, ол жан жақты әртүрлі қызметті атқара біледі. Сол себептен енді Түркия елінде өз құтқару жұмыстарын атқарғанда өзінің осы қасиетін көрсетті. Тағы бір айтатын қасиеті ол күн болсын, түн болсын біздің құтқарушылар жұмыстарын жүргізе береді. Кейбір мемлекеттердің құтқарушылары түнде жұмыс істемейді, тек қана күндіз істейді. Және де олар егер бір технология бойынша бір кезеңі істелмесе, қалған топтары тоқтап күтіп тұрады. Сол себептен көп уақыт кетеді оған күткенге. Біздің құтқарушылар болса, онда бір-бірін ауыстырып, жаңа айтып кеткендей күн болсын, түн болсын жұмысты атқарып, қысқа мерзімде үлкен және де көп нәтижеге жетіп отырды. Сол себептен енді Түркия елінің азаматтары соны ерекшелігін байқап, соны анықтады және де сонымен таңғалды өздері. Бәрекелі. Сырым Дүйсенғазыұлы, жалпы министрліктің сайтында жарияланған мәліметке қарасақ, елімізде өрт оқиғалар көбейген екен, 10%-ға артқанын байқаймыз. Дәл қазір мен қолымда мәлімет бар. Мәселен, 2022 жылы 4981 оқиға тіркелсе, 2023 жылы 5400-ге жетіп қалған екен. Әрине, өкіншісі 152 адам жарақат алып, 200-дей адам мерт болған. Оның ішінде өзіңіз білесіз, Абай облысында алапат орман өртін айтуға болады. Жалпы төтенше жағдайдың себебі мен шығын көлемі анықталды ма қазіргі кезде? Найзағайдың разрядынан пайда болған өрт.
енді өрті, енді көлемі 63 мың гектар болды, ал шығыны 162 миллиард теңге мөлшері болып шықты. Енді өздеріңіз білетінде 14 адам қаза болды, енді осында шығынға келіп отыр төтен жағдай. Төтен жағдайлары органдарында жемқорлықпен күрес күшейгенін соңғы жылдары байқап жүрміз. Кеше ғана бірқатар лауазымды тұлғалардың сотталғанын білеміз, иә, сізбен біз. Бармақ басты, көз қысты әрекеттерді әшкерелеу мақсатында өзіңіз тікелей чат ашқаныңыз белгілі. Жалпы нәтижесі бар ма? Қандай нәтиже көріп отырмыз осы чатта? Әрине, нәтиже бар. Енді өкінішке орай осындай бізде, біздің саламызда осындай кемшіліктер болды. Онда енді бұл бағытта біз тығыз жұмыс істеп, енді барлық шараларды қолдануға тырысып отырмыз. Ең біріншіден ол біз жеке құраммен жақын болып, олардың проблемаларын біліп, және де сол проблеманы шешуге тырысуымыз керек. Осы бағытта біз енді ең бірінші жаңа айтып кеткендей сондай WhatsApp чат ашып, өзіме тікелей өзіміздің қызметкерлер, өрт сөндірушілер, қандай сұрақтары болып жатады, қандай проблемалары болып жатады, өздері қолма қол маған хабарламаларын беріп, содан кейін біз оны зерттеп қарап, тексеріп, шешім шығаруға және де жауап беруге дереу соған барлық күшіміз саламыз. Енді айтып кететін болсақ, сондай WhatsApp арқылы 110 сондай ақпарат келіп түсті. Кадр жұмысы бойынша жалақы жөнінде, іссапарлары туралы, және де жемқорлыққа қарсы сондай қандай іс-әрекеттер жүріп жатыр, және де осындай ақпараттарды беріп тұрады. Енді жемқорлыққа қарсы бойынша 5 ақпарат келіп түсті. Оның ішінде 3-і анықталған жоқ, ал 2-і бойынша тексеру жүріп жатыр. Ол Алматы, Алатау облыстарында. Енді бұл жұмыс енді тағы да басқа әдістермен жүргізіледі. Антикорменен тығыз жұмыс істейміз бұл бағытта. Integrity check деген осындай бағытта біз тағы да жаңа сондай тәсілдерді пайдаланып отырмыз. Өз нәтижесін қысқа мерзімде әкеледі деп сенімдімін мен. Сырым Дүйсенғазыұлы, уақыт бөліп студиямызға келіп сұхбат бергеніңізге көп рахмет. Қызметіңізге табыс тілейміз. Рахмет. Түркістанда құтқарушы Айдана Тұрсынды көпшілік өрімекші қыз деп атайды. Себебі ол екінші қабатқа ешқандай құрылғының көмегінсіз еркін өрмелейді. Өте шапшаң әрі епті бойжеткен түрлі әлемдік додаларда топ жарып жүр. Өрмекші қызбен кәсіби мереке қарсаңында тілшілеріміз тілдесіп келді. Айдананың шеберлігін паш еткен алғашқы видео Түркияда тарады. Сайыста қарсыластарынан бұрын екінші қабатқа ытқып шыққан қазақтың қаршыдай қызының қимылына бәрі қайран қалған. Осылайша ол қазақстандық рекордты жаңартқан. Түркияда өткен жарыста бізде 14-тен астам команда қатысты. Ол жақта әрине дайындық өте қиын болды, бірақ жақсылап біз дайындалып бардық. Және де өрт құтқару спорты қазіргі таңда әлемдік деңгейде қарқынды дамып келуде. Біздің ұлттық құрама команда әлемдегі көрсеткіштері жоғары командалар болып есептеледі. Айдана жеңіл атлетикамен 18 жасынан бастап шұғылданған. Қазір төтенше жағдайлар департаментінің кадр бөлімінде жұмыс істейді. Аға лейтенант ерлермен иықтіресе жаттығу жасап шеберлігін шыңдайды. Барлығы оны құрметтеп мақтан тұтады. Спортқа өте қатты қызығады. Ол бізге келгеннен бері осы тренировкаларын уақытында келіп, осы уақытын осы спортқа арнаған. Алда осы Қазақстанның емес әлем рекордын жаңартады деген ойдамын. Желаяқ бойжеткен алғаш құтқарушылар арасындағы ел біріншілігінде топ жарған, ал былтыр Өзбекстанның Самарқанд қаласында әлем чемпионы атанды. Биыл да жарыстан келген соң жаттығу жұмыстарын бастап кеткен. Ендігі мақсат әлемдік рекордты жаңарту. Нұркен Әкімхан, Жібек жолы, Түркістан облысынан. Еліміз астық экспортын қысқартады. Ауыл шаруашылығы министрінің орынбасары Азат Султановтың айтуынша, сыртқы нарыққа 5 миллион тонна астық аз жөнелтіледі. Оның себебі биыл бидай бітік шықпады. Алайда бұл экспортқа мүлдем шектеу қойылады деген сөз емес. Күзгі жиын терін толық аяқталған соң 15,6 миллион тонна астық жиналады деп болжанып отыр. Бұл ішкі нарықты қамтамасыз етуге толық жетеді, дейді вице-министр.
Собранного зерна будет достаточно для обеспечения. Біз ішкі нарқа әсер етпейтіндей, дәстүрлі нарықтарға экспортты азайтамыз. Келісім шарттар бар. Осы маркетингтік жылдан бастап, астық тиеу жұмыстары жүріп жатыр. Қарқын жаман емес. Биыл экспортты 5 миллион тоннаға азайтамыз деп жоспарладық. Бұған дейін орташа есеппен 7-8 миллион тонна тиеп жөнелтетін едік. Бұл орташа жылдық көрсеткіш. Ал қуаңшылықтан зардап шеккен Жамбыл облысының шаруаларына үкіметтен 3,7 миллиард теңге бөлінген. Су тапшылығынан болған шығынды арнайы құрылған комиссия есептеді. Айта кетейік, Астанада шаруашылық көрмесі өтіп жатыр. Шараға алшақын 20-дан астам елден агроөнеркәсіп тауар өндірушілері келген. Олар 3 күн бойы отандық тұқым селекциясынан бастап дайын өнімдер, заманауи технологиялар мен техникаларын таныстырады. Одан бөлек көрмеде Қазақстандағы мал шаруашылығы және ет сүт өнеркәсібі бойынша түрлі дайын өнімдер қойылған. Бұл Орталық Азиядағы ең ірі аграрлық көрме және жаһандық инновацияларды ұсынуға арналған кәсіби алаң. Қазақстаннан Ресейге 100-ден аса тауар түрін экспорттауға тыйым салынды. Бұл қандай да бір қарудың бөлшегі ретінде қолданылатын өнімдерге қатысты шектеу. Одан басқасын сыртқа шығаруға еш қарсылық жоқ. Сауда және интеграция вице-министрі осылай деді. Әңгіме Ресей мен Украина арасындағы қақтығысқа байланысты болып отыр. Айта кету керек, аталған 100-ден аса тауар елде өндірілмейді. Енді ішке кіргенімен сыртқа шықпайды. Компания из Англии, Объединенных Арабских Эмиратов. Барлық товарларды экспортқа шығарып жатырмыз. Тек қана осы соғысқа қатысты экспорттық товарларды шектеп тастады. Мысалы, дрондар ішіндегі заттар, электроника, арнайы электроника, чиптер, сондай сияқты товарлар. Еліміздегі темір жол машина жасау кластерінің ірі өкілі саналатын Railway Systems KZ компаниясына Германияның делегациясы келді. Сапардың бас мақсаты төтенше жағдайлар технологиялар мен логистика саласында бизнес байланыстар орнатып тәжірибе алмасу. Айта кетейік, қазір өндіріс құрамына 8 кәсіпорын кіреді, олар темір жол құрылысына керекті құрал жабдықтарды шығарады. Өндіріске келген неміс өкілдері өз таңданыстарын жасырған жоқ. Оларды Railway Systems KZ компаниясының өндіріс ауқымы мен процестерді автоматтандыру үдерісі таңғалдырды. Кластердің құрамына кіретін 8 кәсіпорынның бірі Проммаш комплект. Зауыт нарықта 11 жыл жұмыс істейді. Ал өнімдерінің Қазақстанда баламасы жоқ. Мұнда жылына шойын жолға арналған 300 мың дөңгелек шығарылады. Немецкие представители отметили. Неміс елінің өкілдері бізді кәсіби тұрғыдан жақсы бағалады. Кәсіпорындағы инновациялық үдерістерді атап өтті. Мен болашақта осындай тәжірибе алмасу жалғасады деп үміттенемін. В дальнейшем мы также будем продолжать делиться опытом. Айта кетейік, Екібастұз қаласында толыққанды интеграцияланған темір жол кластер құрылған. Ол ішкі нарықтың қажеттілігін толығымен қанағаттандырып отыр. Жоғарғы сапалы өнімдері тамыды және Еуропа елдерінде жоғары бағаланған. Біз Қазақстандық әріптестермен кездескенімізге қуаныштымыз. Кәсіпорын жабдықталуы жағынан біздегі кейбір өндірістерден асып түседі. Зауыттың потенциалы өте жоғары. Мен бұл жерде ауқымды бірнеше жобаларды іске асырамыз деген сенімдемін. Railway Systems KZ кластерінің кәсіпорындары халықаралық технологиялық стандарттарға сай жұмыс істейді. Зауыттағы әрбір өндірістік аймақ онлайн режимде бақыланып отырады. Аслан Иса, Алексей Амельницкий, Жібек жолы, Екібастұз. Ал темір жолшылардың 300-400 мың теңге аралығында жалақы алатына шындыққа жанаспайды. Олар тұрғын үймен де қамтылмайды. Сондықтан сала мамандарының жағдайын жасап, зейнетке шығу жасын 25-ке дейін төмендету керек. Сенат депутаты Геннадий Шиповский үкіметке осындай сауал жолдады. Ол Қазақстан темір жол ұлттық компаниясының жылдық табысын, мемлекет тарапынан берілетін субсидияны және инфляцияны ескеріп, қарапайым жұмысшылардың еңбекақысын арттыруды сұрады. Өңірлердегі теміржолшылардан осы ақпаратқа сәйкес мәліметтерге сүйенетін болсақ, ең төменгі санаттағы байланыс және белгі беру мамандарының қолға алатын жалақысы Ақтөбеде жобамен 200 мың теңге, Қызылордада 180 мың теңге. Дәл солай ең төменгі санаттағы жол жөндеушінің жалақысы Абай облысында небары 160 мың теңгені құрап отыр, ал Павлодар облысында 205 мың теңгені құрайды екен. Осыған сәйкес министрлік пен өңірлердегі теміржолшылардан алған ақпарат екеуі екі түрлі болып отыр. Біз қайсына сенеміз? Әрине, халықтың ақпаратына сенеміз. Ол шындық.
елдегі ауыл шаруашылығы саласына тың серпіліс керек. Өнім көлемін артыру үшін жаңа технологиялық жүйелерді енгізіп, жаңа шешімдер қабылдау маңызды. Себебі фермерлер жыл сайын климаттық жағдайдың тұрақсыздығынан жапа шегіп отыр. Осы ретте отандық ғалымдар бірнеше жаңа технологияларды енгізген. Соның бірі биотыңайтқыштар. Яғни күн райының жылынуын күтпей, осы препаратты қолдану арқылы топырақтың құнарлығын арттыруға болады. Жобаға шетелдік фермерлер қызығушылық танытып, бірлесе жұмыс жасауды ұсынған. Отыңайтқыштарға тек қана Қазақстан Республикасының үкіметі емес, басқа елдердің үкіметтері да оған қызығып, өзінің елмен жұмыс жасауға шақырып жатыр. Соны ескере отырып, біздің елімізде де осындай жаңадан ашылған болашақта фермерлер үшін өте оңтайлы, ыңғайлы болатын биотыңайтқыштарды енгізу мысалға алып жатырмыз. Астанада мектеп асханаларын жалға алған кәсіпкерлер тегін тамаққа бөлінетін ақшаның аздығына шағымдануда. Бүгінде бір оқушыға берілетін ыстық тамақтың құны 584 теңге. Инфляция өскен сайын бұл қаражат ештеңеге жетпейді, дейді олар. Астана қаласының білім басқармасы мәселе назарға алынғанын айтады. Қазір жаңа ас мәзірі қайта пысықталып жатыр. Толығырақ әріптесім Жанель Нұрболатқызының бейнематериалында. Бұл оқушылардың бір реттік түскі асы. Мысалы, бүгінгі ас мәзіріне ет пен картоп, нан және шырын кірген. Барлығы 370 килокалория. Сарапшылар оқушылардың тойып тамақтануына осы ауқат жеткілікті дейді. Ал кәсіпкерлердің айтуынша, бұндай ас мәзірі құнарлы емес. Бір оқушының ыстық тамағына бөлінетін тариф жыл басында тоқтатылған. Нарықта қымбатшылықты ескеріп жатқан ешкім жоқ. У нас идет инфляция к 40%. Мінберлерде инфляция деңгейі артып жатқаны сан мәрте айтылса да, оқушыларға берілетін бір реттік тамақ құны көтерілетін емес. Сапалы ас мәзірін дайындауға орташа есеппен 800 теңге қажет. Еліміздегі барлық мектептер үшін осы қаражатқа сай келетін ортақ ас мәзірін дайындау керек деп есептеймін. Нарық бағасына сай келетін жаңа мәзір дайында осымен бірнеше рет көтеріліп отыр. Тиісті басқарма бұл мәселені маусым айында реттеуге уәде берген. Алайда әлі ешқандай өзгеріс жоқ. Разработка нового меню. Жаңа ас мәзірі дайындалып жатыр. Қазір ол аяқталу сатысында. Оны қолданысқа енгізуді келесі жылға жоспарлап отырмыз. Азық-түліктің бағасы ескеріледі. Ал мәжіліс депутаты Мұрат Әбенов, әр қалада тамаққа бөлінген қаржы әр келкі. Балаларды алалауға болмайды. Назарбаев сәткерлік мектептерінде бала басына 2000 теңгеден бөлінет дейді. Алматыда оқитын балалар күніне 840 теңгеге тамақ ішеді. Қарағандыда облысында оқитын балалар 480 теңге. Неге ондай айырмашылық? Екі еседен көп. Неге қараған баласы Алматыға қарағанда екі есе аз тамақ ішу керек? Мысалы, ешқандай логика жоқ. Назарбаев мектебінің балдары 2000 теңге бөлінсе бюджеттен, мемлекеттік бюджет атана емес. Дәл солай біздің барлық балдарға бөліну керек. Кемінде 1000 теңге болу керек. Қазір Астанада 107 мың оқушы тегін тамақтанады. Олардың дені бастауыш сынып оқушылары. Сондай-ақ ата-ана қамқорынан айырылған балғындар, атаулы әлеуметтік жәрдемақы алатын, әрі кірісі күн көрісіне жетпейтін отбасылардың балалары да тегін тамақпен қамтылады. Жанель Нұрболатқызы, Қошқар Байқалиев, Жібек жолы арнасы. Тіл кез келген мемлекеттің басты құндылығы. Елімізде тіл саясатын дамытудың 6 жылдық жоспары бекітілді. Бұл тұжырымдама бойынша 2029 жылға дейін мемлекеттік қызметкерлердің 50% қазақ тілін білуі тиіс. Әйтпесе, олардың үлесі әзірге 35% ғана. Алдағы 6 жылда барлық үкіметтік органдар мен ұлттық компаниялардың құжаттары қазақ тіліне 94% көшуі керек. Халықаралық шаралар 75% мемлекеттік тілде өтуі тиіс. Сондықтан әдістемелік семинарлар, қазақ тіліндегі анықтамаларды басып шығару, ересектерге арналған курстар жоспарланған. Айта кетейік, президент Қасым Жомарт Тоқаев мемлекеттік тілдің мәртебесін нығайту саясатын жалғастыратынын айтқан болатын. Республика күніне орай бас шаһарда ғылыми зертхана ашылды. Ұлттық архив қорында зерттеуге зәру құжаттар әлде бар, дейді мамандар. Мемлекет тарихы институты мен ұлттық архив бірлесе отырып, тәуелсіздік жылдарында зерттелмей тасада қалып қойған құжаттарға үңілмек. Мұрағат қызметкерлері ғылыми зертханада тарихи құжаттар мен қолжазбалардың шашауын шығармай сақтайды. Ал тарихшылардың міндеті оны мұқият зерттеу. Әрі бұл жердегі құнды құжаттар мен ғылымға ден қойып жүрген жастар ғалымдар да тансалады. Архившілер алыс жақын шетелдерге шығып, тарихшылармен бірге біраз мына еліміздің тарихына қатысты құжаттар алып келген болатынды. Міне сол құжаттар қазір зерттеуді талап етіп отыр.
Әскери өмірден студенттік өмірге. Астанада Ақмола өңірлік гарнизонның 15 сарбазы еліміздің жоғары оқу орындарына жолдама алды. Бұл тұр мұндай мүмкіндік 604 жауынгерге бұйырған. Мемлекет басшысының тапсырмасы аясында Қорғаныс министрлігі елдегі жоғары оқу орындарымен келісімге отырып, отан алдындағы борышын өтеген азаматтардың білім алуына мүмкіндік жасауды қолға алған. Оралхан Бахтиярұлы Шымкент қаласының тумасы. Астанадағы 68-де 665 әскери бөлімінде отан алдындағы борышын өтеуде. Әскердегі бір жылдық қызметі 707 балға бағаланып, оңтүстік Қазақстан мемлекеттік педагогикалық университетіне дене шынықтыру пәнінің мұғалімі мамандығы бойынша оқуға жолдама алды. Бір жылдың ішінде әр айдың өзінің қорытындысымен есептеп шыққан 707 балл. Қорқудың қажеті жоқ. Және өзімнен артымда жатқан інілерім, бауырларыма да айтам. Отан қорғау ер азамат болғаннан кейін отан алдында борышты оқуға өз ақтауы міндетімізде ойлаймын. Берілетін гранттарды білім ордалары ұсынады. Министрлік тарапынан ұсынылатын гранттар тағы бар. Ал сертификаттың жарамдылық мерзімі 2 жыл. Сарбаз, студент болам десе, осы уақыт аралығында білім ордасына барып, орналасу керек. Биылғы үлкен жаңалықтардың бірі 3000-ға жуық мемлекеттік грант бөлініп отыр оқуға түсуге. Соның 600-ден астамы бұл күнге дейін қолданылды. Тағы да осы қазан айында келесі лектеріне мемлекеттік оқуға түсуге гранттар ұсынылып отыр. Білім беруден бөлек мерзімді әскери қызметкерлердің несиесі болса, ол бір жылға тоқтатылады. Әскери борышын өтеп болған соң жұмысқа орналасқанша тағы 3 ай жеңілдік жасалады. Бұдан бөлек салтанатты шара барысында 40 жас сарбаз сапын толықтырып алдыңғы буынның аманатын алды. Еңбекші еліміздің тыныштығын, отанымыздың көгін кірпі қақпай қорғауды аманат еттік бауырлар. Зұлқарна Ермұратұлы, Алмат Меңдібаев, Жібек жолы. Маңғыстау облысында Батыл Тойтарыс 2023 әскери оқу жаттығу өз мәресіне жетті. Тактикалық жиынға құрлық әскерлері, әуе қорғанысы және әскери теңіз күштерінің техникалары тартылды. Дәстүрлі шараға биыл Жаңаөзеннен 78 азамат арнайы шақыртылды. Барлығы бұрын армияда болған. Жаттығу бағдарламасына сәйкес жауынгерлер құрық портын басып алмақшы болған жауға тойтарыс берді. Жүрде көлік тізгіндеген қарулы топ құрық портына баса көктеп кірмекші болды. Дабыл қағылып окопқа бекінген сарбаздар шабуылдаушы тарапқа оқ жаудырды. Бұрын әскерде болған жігіттердің соғыс тәсілдерін ұмытпағаны көрініп ақ тұр. Шайқас алаңына тікұшақпен жеткен арнайы жасақ тірі қалған қарсыласты тұтқындауға кірісті. Әскери кафедрасын бітірген 2023 жыл. Ақтөбе қаласында полигонда болдық. Қаруды ең бірінші сол жерде ұстадым. Ер жігіт дайын болу керек. Бронды жүрдек катер десанты да шұғыл көмекке келіп, порт аумағын жаудан толық тазартты. Аумақтық қорғаныс бригадасының мүмкіншілігін қарау үшін, ықтимал қауіп-қатердің алдын алу үшін ұйымдастырылған болатын бұл оқу жаттығу. Жоғарғы бас қолбасшының тапсырмасына орай мемлекетіміздің әскери доктринасы қабылданды. Әскери доктрина қорғану бағытында қабылданған. Шабуыл басқа бір жерлерге қауіп қатер төндіру бағытында емес. Қоғамдағы тәртіп, қауіпсіздік мәселелерінде үлкен ден қоюымыз керек. Әскери міндетті азаматтар аумақтық қорғаныс жауынгерлері болып есептеледі. Соғыс жағдайында олар стратегиялық нысандарды күзетеді. Тактикалық жаттығудың барлық шығынын аймақ әкімдігі көтерді. Сарбаздар үш мезгіл ыстық тамақ жататын орынмен қамтылды. Жиын соңында Нұрлан Ноғаев әскери формадағы азаматтарға алғыс айтып марапат тапсырды. Айым Балтабайқызы, Берік Сұлтанов, Жібек жолы, Маңғыстау облысы. Кентауда апатты үйде тұрған 50-ге жуық отбасына пәтер кілті табысталды. Жаңа тұрғын үйлер қаланың қақ ортасында орналасқан. Айта кетейік, қалада тұрғын үйлерді жаңғыртып, жаңарту мақсатында 2029 жылға дейін арнайы жоспар түзілген. Тұрғындар қуанышын біздің тілшімізде бөлісіп келді. Өткен ғасырда салынған апатты үйде 47 отбасы тұрған. Осы уақытқа дейін жандарын шүйірікке түйіп күн кешкен. Енді міне жаңа баспанаға ие болды. Үйлі болған жандардың қуанышында шек жоқ. Бірінші қабаттан екі комнатты үй берді. Мен көпбалалы ана болғанда үш баланың анасымын. Екі балам, бір қызым бар. Күйім инвалид, бірінші группа. Сол енді көп-көп рахметімді айтамын. Қаланың қақ ортасында орналасқан баспана тұрғындарға жергілікті билік тарапынан беріліп отыр. Ол үшін бюджеттен 451 миллион теңгеден астам қаржы бөлініпті. Мұнан бөлек қазір қалада ескірген 55 тұрғын үйге күрделі жөндеу жүргізіліп жатыр. Оны атап өтетін болсақ, 55 үй
жаңғыртудан өтіп жатыр, модернизация дейді. Ол осы двордың жаңағы көрінісінен көрсеңіздер болады осы ауладан. Бұл аулада 5 үй жаңғыртудан өтіп жатыр. Одан бөлек ауланың көшесі жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Мамандардың сөзінше ескі үйлерді жөндеу барысында оның шатыры да жаңартылады, сондай-ақ инженерлік жүйелермен қасбеті де назардан тыс қалмай, және модернизациялау жұмыстары жыл соңына дейін аяқталады. Нұркен Әкімхан, Жібек жолы, Түркістан облысынан.